Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте дәмді әрі дастарханыңыздың көркін ашатын сырный рулет дайындаймыз. Ол үшін бізге қажетті сыр өткізгіштен өткізіп аламыз. Үстіне жұмыртқа, майонез және манный крупаның құрғағын саламыз. Біздің сырымыз кома сыр немесе сметанковый сыр болғаны дұрыс. Себебі басқа сырлармен дұрыс шықпайды. Содан соң кішкентай сары краскаға қоссақ болады. Сары бояу, яғни ол міндетті емес. Қаласаңыздар қосасыздар, қаламасаңыздар қоспайсыздар. Содан соң жақсылап араластырып аламыз. Менің араластырғаным видеоға түспей қалыпты. Содан соң қызып тұрған пешімізге пищевой бумагамызды қойып, жаңағы омлетімізді салып, жақсылап тегіс етіп жайып шығамыз. Менде пищевой бумага Поклан фирмасынікі, бұған мүлде жабыспайды, сондықтан майлаған жоқпын. Ал егер сіздерде басқа фирманікі болса, міндетті түрде майлаңыздар, себебі жабысып қалуы мүмкін. Омлетімізді 15-20 минут пісіріп аламыз. Ал оған дейін біз салмамызды дайындаймыз. Ол үшін бізге қажетті фарш. Фарштың үстіне майдалап туралған пиязымызды және бір бас, яғни бір тістеше чесногымызды майдалап турап саламыз. Дәміне қарай тұз, бұрыш салып, қолымызбен жақсылап араластырып аламыз. Омлетті салуға пешке жібергеннен кейін сразу дайындай бересіздер, себебі омлет пісіп шыққаннан кейін ішіне салмамызды салып, ыстық күйінде орауымыз қажет. Егер суып қалатын болса, омлетіміз сынып кетуі мүмкін. Міне омлет пісіп шықты. Енді осының үстіне салмамызды жақсылап жайып шығамыз. Содан соң ыстықтай күйінде орап, қайтадан печкамызға 15-20 минутқа фаршымыз піскенше, яғни жарты сағатқа немесе пештеріңізге қарай салып аласыздар. Мен жарты сағатқа салып алдым. Ал міне енді рулетіміз дайын. Барлықтарыңызға ас болсын. Сіздермен болған аяулым. Жасап көруге кеңес беремін. Менің арнама тіркеле кетіңіздер және лайк баса кетіңіздер. Алдағы уақытта бұдан да көп рецепттер болады.